Ох, тұрдым. Сәлем, достар, сендермен бірге мен, блогер Мансұр. Және де бүгінгі видеода бізде бомждың өмірі екінші бөлім болады. О, Вася, қалайсың? Вася, мен түнде бір түс көрдім, сенің бір армандарың бар ма? Бар. Қандай? Айтшы, мен сенің армандарыңды орындаймын. Сен оларды орындай алмайсың. Маған осыған ұқсас заттар керек. Осындайлар ма? Ұқсас, точно ма? Мен саған тауып берем. Мен саған тауып берем. Короче, Вася, мен үйге, мен кеше жұмысқа тұрғанмын. Вася, жарайды, мен онда жұмыста. Вася, мен бүгін жұмыс істесем, ертең айлығымды аламын, иә ма? Сау бол, кеттім мен жұмысқа. Мә, достар, мен сотка алғым келіп жүр. Мә, жұмысқа жарты сағат бар ғой. Достар, жұмыс басталуына жарты сағат бар. По-моему, мынау алдым. А, иә, сол жаңағы. Дүкенге барып келейінші. Номер, так. И дүкен дейді. Мә, сәлеметсіз бе, бұл дүкен бе? А, иә. Мә, мына, достар, мынау бір айфон бар екен. А, таптым, достар. Міне, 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 осылар. Осылар мен Васяның армандары. Мен жұмыстан шыққан соң, жұмыста біткен соң осыларға барамын да, Васяға алып берем. Вася өйткені мені үйінде тұрғызып жатыр, достар. Сол үшін мен Васяға барамын да, алып берем. Бүгін, әрине. Осы, по-моему, осы үй. Сәлеметсіз бе, сіз бе мені жұмысқа шақырған? Иә, иә. Мен де жұмыс істей беремін. Достар, короче, мен жай мынау сындырамын да, одан кейін тез тез кетемін. Достар, менің жұмысым оңай. Жұмысым, әрине, оңай. Өте оп оңай. Не болды, достар? Тура 16 шаш шаптық. Мә, мен шауып біттім. Сау болыңыз, ертең айлық бересіз бе? Иә. Так. Достар, Вася ұйықтап жатыр ғой қазір да. Мен Васяға барамын да, ақшасын ұрлап кетемін да. Васяға алып берем. Өйткені ол менің ең жақын досым болғандықтан алып беремін мен оған. Достар, қазір. Үш, достар. Вася ұйықтап жатыр. О, достар, ақшаны алып кеттім. Достар, енді Васяға заттарын алып беремін. Достар, әрине, мен достар, кішкене екі бір тамақ алам и бір нәрсе алам тағы. Білмеймін, заттар болса алам. Өйткені қарным ашып кетті. Опа, жүгір. Сәлеметсіз бе? Мен сізден бір стик алам и мынандай алам. И так, так, так. Мына сотка неше теңге? 10 теңге. 10 теңге ме? Онда мынандайдан біреу алам. Мынандайдан, ойбай, ойбай. Біреуін артық алып қойдым. Опа. Мә, мына Васяның армандарының бәрін күшті екен. Достар, енді Вася менің досым ғой. Мынаның барлығы қанша теңге болады? Барлығы 16 теңге. Сотка барлығы ма? Жарайды. Кіргіземіз. И 16 теңгесін береміз. Мен сізге ақшаңызды бердім, сау болыңыз. Достар, енді Вася стикті жеп қойдым, достар, өйткені қарным ашып тұр. Ал қалған тамақты Васяға беремін. Шш, достар, ойым күтпесін Вася. Шш. Вася, күт мені. А, достар, айқайламау керек. Отқа түсіп кеттім. Опа, опа. Болды, достар. Мен Васяға айтпаймын оны. Вася! Вася, мен саған осындай сенің заттарыңды әпердім. Міне, и міне. Осы ма заттарың? Менде көрсетейін ба, әлде менде ойым ба? Міне, Вася, осы. О, Вася, барлығы күшті ма? Міне, міне. Вася, мен барлығын сен үшін алдым. Вася, осы ма сенің армандарың? Иә. Рахмет саған. Вася, тамағын жейсің ғой. Қазір беремін, достар, тамағын. Достар, короче, Вася жеп қойды. Вася, мен өзіме мынандай телефон алдым. Жақсы ма? Қане, берші. На. Ой, тоқта. Функциясы жақсы екен. Неше дейін, Samsung 5 қой. Мә, достар. Ішіне ойын жазып алайын ба? Кім Вася не? Мынау немене, не осы, түсінбеймін. Опа, опа, Камастан. Жарайды. Васяның заттары ғой, түсінбеймін. Опа. Вася, қара, фото жасаймын. Болды. Алло, Мақсат, мен бомбамын деп жатса. Мен деп, Вася, мен сотканы сақ қоямын, өзің ойнайсың ғой. Вася, мен жұмысқа барып келдім. Уф, енді не істейміз? Вася, осы немене мынау, қайдан алдың? Мен өзім ақша тапқам. А, достар, Вася өзі ақша тауыпты, мынаның бәрін тауып алыпты өзі. Қазір, Вася, мен келем. Вася дейсің ғой, дейсің ғой. Мынаны алып тастайық. Давайте. Давай, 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 давай. Короче, мен бутылка өткізіп келемін енді. Кішкене ақша болсын. Так, осы қане. Бітіп қалған дейсің ғой. Короче, достар, бутылка бітіп кетті уже. Мә, немене? Ешкім арақ ішпей жүр ме деп жатса. Достар, а, міне. Мына тіттіге тез беріп аламыз. Короче, міне, мен 11 бердім. Опа, мен алдым соны. Тәте, осы немене? Тәте, мынау немене? Тәте, мынау немене? Үй, тиіспе оған. Ойбай. Так, міне мынау кімнің үйі? Мә, достар. Күшті екен үйі. Достар, мына біреудің үйі, что-то демалысқа ма бір жерге кеткен жоқ. Мә, достар, осындай үйім болса ғой. Алдағы уақытта осы менің үйім болып сатып аламын мен. Міне, міне. Е, достар, шок. Бірақ тиіспей ақ қояйық. Достар, мына үйдің әлі иесі жоқ, бірақ есігі ашық. А, достар, мүмкін жауапты ұмытып кеткен шығар. Осы үйді қашан сатып аламын? Осы тез сатып алғым келіп тұр. Сосын Васяны да осы үйге әкеліп қоямыз, достар, бірге тұрамыз Вася екеуміз. О, достар, мынаны құлыптап кетейін да, ешкім кірмейтін. Басқа құлыптан құлыптап. О, болды. Достар, ешкім ашылмайды, енді мен сатып аламын. Так. Алмаз, алмаз. Короче, мен Васяға барам. Вася, мен тағы ақша алып келдім. Вася, ну, арса, ұнап жатыр ма, қолданып жатырсың ба? Иә, иә, қолданып жатырмын. Вася, давай былай істеп қояйық, мына сотка ғой да, осы маған беріп қой. Опа. Е, достар, осылай сотка алып қолданып жатқан сияқты отыр да. Что так? Вася, енді не істейміз? Вася, мыналардың бәрін не істейсің сен? Құралдар ма? Тек босқа кетеді ғой. Уақытым бәрі босқа кетеді ғой осы үшін. Бірақ Васяны да түсінуге болады енді. Мә, осы Васяны дым түсінген жоқпын, мыналардың бәрін немене? Ха-ха. Короче, мыналардың бәрін дым түсінген жоқпын әлі. О, Вася, о, Вася, Вася, шатырға кірейік. Вася, мен төсегім ішке кіргізгейші, төсегім су болып қалады. Вася, мынау неге сөнбейді? Дала жаңбыр ғой. Ол жер ананың, ол жер ананың оты. Мә, сен сонда жер анаға барып осындай болып қалдың ба не? Мә, мен сені білмеппін. Бәсе, жер ананың жартысы қайда кетті десем, сен екен ғой ол деген. Ей, не болды? Жай, жарайды, жарайды. Достар, енді сіздермен болған мен блогер Мансұр, және де осы видеоны ұнаса лайк басып, және каналға тіркеліп кетеміз. Сау саламатта болыңыздар.